Бүгінде Жамбыл облысында тіркеуден өткен діни бірлестіктер мен филиалдар саны 329-ға жетті. Оның ішінде 284 мешіт пен шіркеу болса, біреуі өкілдік ретінде тіркелген. Облыстағы 284 мешіттің 14-інде имам жоқ. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде Жамбыл облысы әкімдігі дін істер басқармасының басшысы Жангелді Омаров мәлімдеді. Өңірдегі діни ахуалға тоқталған ол, экстремистік бағыттағы діни ағымдармен күресу жұмыстары мен жат ағымдардың алдын алу жайын сөз етті. Зайырлы даму қағидаттарын нығайту жұмыстары, атап айтқан зайырлы мемлекет діни бірлестіктердің ішкі істері мен ережелер мәселелеріне араласпайтыны, ар-ожданы бостандығы үшін жағдайлар тудыратыны айтылған. Әйтсе де, мемлекет діни бірлестіктердің мазмұндық және қоғамдық қызметін реттеп және бақылап отырады. Заңдар мен мемлекеттің мүдделерін сақталу талап етеді. Сонымен қатар ұсынылған құжатта діни ұранымдарды жамылған кейбір діни ағымдардың экстремистік идеологиясына қарсы тұру және бүлік салу қызметін бейтараптандыру бойынша жалпы мемлекеттік жүйесін қалыптастыру туралы айтылған. Тұжырымдаманың жүзеге асырылу және геосаяси шынайылықтар, ішкі және сыртқы қатерлер аясында Қазақстанда тұрақтылық пен қауіпсіздікті нығайтуды қамтамасыз етуге бағытталған. Бұл жұмыстар ресми түрде тіркелген діни бірлестіктер мен азаматтық қауымдастықты тартумен барлық мүдделі мемлекеттік органдардың тығыз әрекеттестігі арқылы жүзеге асырылатын болады. Сонымен қатар айта кету керек, бүгінгі таңда Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілерінің діни қызмет және діни бірлестіктер мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заң жобасы әзірленіп жатыр. Заң жобасының негізгі нормалар ішінде балаларды заңсыз діни қызметке тартқан үшін жауапкершілікті күшейту мәселесі бар. Сонымен бірге діни әдебиетті тарату және діни сараптаманы өткізу тәжірибесін жетілдіру ұсынылуда. Шетелде діни білім алу, миссионерлік қызметті реттеу нормалары да қарастырылған. Бұл бастамалардың барлығын қоғамдық ұйымдардың өкілдері мен сарапшылар ұсынды. Бүгінгі таңда талқылау шаралары жалғасуда. Заң жобасын жылдың аяғына дейін аяқтау жоспарланып отыр. Өңірімізде экстремизм мен терроризмге қарсы жұмыстар екі бағытта жүруде. Мәселен, өткен жылы 500-ден астам іс-шара ұйымдастырылып, түсіндіру жұмыстары жүрген. Құрметті бақ өкілдері, сонымен қатар айту керек, бұл жалпы елімізде де және облысымызда да діни ахуалдың жай-күйін тұрақты деуге толық негіз бар. Дегенмен әрине проблемалар да жоқ емес. Мына өздеріңізге белгілі, елімізде экстремистік деп танылған таблиғ жамағаты, діни ұйымның іс-әрекеті де, мынау көрші елдес Қырғызстан елінде де тыйым салынбауы, қайта белсенділік танытуы да бізді алаңдатпай қоймайды. Сонымен қатар таяу шығыс пен Ауғанстан аумақтарындағы террористік ұйымдардың іс-әрекеті Орта Азия мен Қазақстанға да елеулі әсерін тигізуде. Соның бір салдар ретінде өткен жылғы Ақтөбедегі террорлық актыны айтуға болады. Қоғамда деструктив діни ағым өкілдерінің баршылығы жасырын емес. Бүгінгі таңда басқарманың алдында аталған санаттағы азаматтар арасында ақпараттық түсіндіру, оңалту және қоғамға бейімдеу міндеттері тұр. Мұны осыған орай облыста діни экстремизм мен терроризм көріністері қарсы жұмыстар жүргізіп жатыр. Бұл айту керек, екі бағытта қазіргі жұмыс жүргізуде. Оны облыстың әкімінің тікелей тапсырмасына байланысты облыста жүйелік кесте әзірленген. Сол жүйелік кестеге байланысты бүкіл облыстағы аудандарда және басқармаларда осы діни экстремизм, терроризм алдын алуға бағытталған жұмыстар атқарылуда. Мұны айта кету керек, бұл программа 16-18 жылға дейін белгіленген. Сол былтырдың өзінде осындай 3017 іс-шара өткізілді, және биылғы 1-ші тоқсанның өзінде 549 іс-шара ұйымдастырылып отыр. Екінші айту керек, мынау құқық қорғау органдарымен бірлесті осы деструктивті діни ағымдардың ықпалына ұшыраған азаматтарды оңалту және қоғамға бейімдеу жұмыстары жүргізілуде. Бұл жерде айта кету керек, діни басқарманың жанынан біз оңалту орталығын ашылған. Бұл жерде оның сапалық құрамы дінтанушылармен, психолог, юрист сияқты осы тиісті азаматтармен қамтамасыз етілген. Сонымен қатар ауданның 10 ауданымен және Тараз қаласында осы дінтанушы мамандық бойынша штаттар берілді. Сол себепте
мына бүгінгі күнге осы саяжайда, басқа және көшеде, осындай аула кезу кезінде мына жергілікті полиция қызметі тарапынан жалдамалы пәтер пайдаланушы азаматтарды есепке алу жұмыстары жүргізілгенде 672 азаматтың тізімі жасақталып, қазіргі күнге 346 адамның әлеуметтік портретін қалыптастырып отырмыз. Бұл жерде айта керек, осы портретке сәйкес олармен жергілікті атқарушы органдар қызметкерлер және біздің дінтанушы қызметкерлер жұмыс атқарады. Мына өзі осы есепті мерзім ішінде Ханафи мазхабына осы бейім бұрған, осы қоғамымызға бейімделген 12 азамат қазір жұмысқа орналастырды. Мына 16 орталығы жаңа мен айтып кеткен жұмысын белсенді атқарып жатыр. Сол себепте қазіргі күнге 301 азамат осы өзінің радикалды діни көзқарасынан қайтарып қоғамға бейімделгенін айта кету керек. Және бұлмен қатар біздің осы мынау түрмеде отырған азаматтармен де жұмыс істейміз. Оған біздің дін танушылармен және оған жұмысқа біздің имамдар тартылған. Соның себебінде осы отырған азаматтың 32-сі бүгінгі күнге осы өзінің радикалды көзқарасынан қайтарылып, осы қоғамға бейімделіп отыр. Сонымен қатар айту керек, осы әйелдер, қыздар арасында да жұмыстар жүргізеді бұған. Сол себепте бүкіл аудандарда және біздің өзі жоғары оқу органдарында қыз жібек клубтары құрылған. Сол жалпы 14 клубтың 272 белсендісі мүшесі бар, жұмысын атқарып жатыр. Бұл енді қыз балалардың арасында салт дәстүр мен әдет ғұрыптар негізінде діни құндылықтарды дәріптеу жұмыстары айтылып жұмыс атқарылады. Жаңа айтқандай өздеріңізге осы жұмыстар мен қатар өзі елбасының 31 қаңтардағы жолдауына байланысты Қазақстанның 3-ші жаңғыру жаһандық бәсекеге қабілеттілік атты. Осы жерде жолдауда міндеттелген мәселеге байланысты қазір ғаламтор мәселесі, интернет мәселесі жұмыс атқарады. Бұған біздің дінтанушылар осы парақшаларды зерделеумен және қарсы пропагандалық жұмыспен айналысады. Бұған әрине осы тапсырмаға байланысты бізде имамдарда тартылған. Қазіргі кезде айту керек, былтырдың өзінде 239 күдікті сілтеме анықталып, 151-не тосқауыл қойылып еді осы біздің облыстан. Биылдың өзінде 1098 осындай күдікті сілтеме анықталып отыр, және оған бүгінгі күні 60-на тосқауыл қойылып отыр. Бұл мәселемен әрине ғаламтормен тек қана біз айтатынымыз біздің дінтанушылар емес, бұған ғаламторға жауапты болады, ата-анада қарау керек бұған, мектептегі оқушыларына және жергілікті мешіттерде, уағызда да осы мәселеге көңіл бөлінеді. Сол себепте ғаламторға қатты көңіл бөлуіміз керек қой деймін. Жаңа басында айтылып кеткен мәселеге басқа мысалға осы бізде кейде осындай жайбарақат қарап отыруымыз мүмкін. Сыртта болып жатқан жағдай ғой, бұндай қалайды. Ғаламтор деген қазір әркімнің үйінде қолында жүрген телефонда, смартфонында. Сол себепте осыған біз айта кетуіміз керек, осыған ықтиятты болуымыз керек, және осы балаларымыздың өзі немен айналысып жатыр, осы ғаламторда, смартфондарда не қарап отырған, осын күнделікті бақылап отырсақ артық болмас еді. Енді осы мемлекеттің дін саласындағы саясатын жүзеге асыру барысында атқарылып жатқан жұмыстар бойынша біздің қызметкер тәжірибе алмасумен осы Алматы облысына, Ақтөбе облысына барып жұмыстар атқарып қайтады. Жалпы осы өздерінің қызметшілері тәжірибе алмасу мәселесі өзінің оң нәтижесін беріп жатыр. Бүгінгі таңда мемлекеттік тіркеуден өтіп, осы діни бірлестіктер облыста 329 филиалдары бар. Оның 284 мешіт қазіргі күнге, 44 шіркеу және 1 православты өкілдігі жұмыс істейді. Мұны айта кету керек, негізі біздің мешіт имамдардың біліктілігі жоғары пайызы 13,6% жоғары білімді, 39% орта білімді болса, 47% сауат аушы курстарын бітірген. Негізі облыс бойынша мешіттерге біздің зерделеуіміз бойынша 30 мыңға жуық жамағат қатысады. Оның 35% бізде осы 30 жасқа дейінгі жастар. 45% сол 63-ке дейін, қалған жаңағы 20% сол 63-тен жастан асқан азаматтар.
Сондықтан мына кейінгі талапқа байланысты осы 284 мешіттің біз осы бейнекамерамен бейне бақылаумен жүйесін орнату мәселесімен айналысып жатыр жергілікті атқарушы органдар. Қазіргі күнге осы 284-тің 160-тайына осы бейне бақылау орнатылған. Сол себепте мына тағы да биылғы жаңалық, мына мешіттерге баратын жамағаттарға осы муфтияттың КМДБ-ның сол тапсыру бойынша осы ішкі ережесі осы бекітіліп таратылған. Сондықтан осы баратын жамағат осы ішкі тәртіппен міндетті түрде танысып, сол бойынша өзінің жұмысын атқару керек. Ал енді мына православты бағытта бізде жаңа айттым ғой, 8 діни бірлестік пен 1 өкілдік қызметін атқарып жатыр. Бұл жерде және Рим католик шіркеуі бар, және мына 32 протестант бағытта бірлестіктер жұмысын атқарады. Ал енді мына миссионерлерге келетін болсақ, біздің облысымызда 10 миссионер қазіргі күнге жұмысын атқарып жатыр. Бұл жерде енді 8 шетелдік және 1 қазақстандық азамат миссия ретінде тіркеуден өтіп қызметтерін атқаруда. Қазір бұлардың жұмысы тұрақты бақылауда және заң бұзушылық бұл кісілердің тарапынан орын алған жоқ. Сонымен қатар мынау енді жаңа имамдардың мен біліктілігін айтып кеттім ғой. Бізде осы 284 мешіттің 14-ші жылы 39-ында имам болмаса, қазіргі күнге 14-інде имам болмай отыр. Бұл кадр мәселесін біз тұрақты бақылап отырамыз. Бізде мынау Қазақстан Египет университеті Нұр-Мұбарак деген Алматы қаласындағы бізде меморандум бар. Сол себепте бізде қазір о жерде 46 шәкірт осы Жамбыл облысынан білім алып жатыр. Биыл оны бітіреді деп отырмыз. Және өзіміздің медресе былтырдан бастап шәкірттерін дайындап шығара бастады. Былтыр медресені 10 адам бітірген, биыл осы 8 адам осы медресені. Жергілікті жерлерде ақпараттық топтары құрылған бізде. Бүкіл 156 округте, облыс көлемінде ақпараттық топтар жұмыс істейді. Ақпараттық түсіндіру топтары 3-5 адамнан құралған, жасақталған. Бұл жерде сол жердегі діни ахуалға, заңдылықты сақтауға және өзіміздің салт дәстүрімізді түсіндіруге осы зиялы қауым сол жердегі және полиция қызметкерлері, мектеп директорлары және осы дін пәнінен беретін мұғалімдер құрамында жасақталған. Мына соның қарамағында осы биылдың өзінде 806 іс-шара өткізіліп отыр ақпарат түсіндіру тобының тарапынан. Мына енді осы жастарды осы жат ағымға кетпеу жолына байланысты биыл айта кету керек, біз осы облыстық мәдениет басқармасымен бірге бірлесіп, осындай тағдыр тәлкегі атты спектакль дайындалып шығарылды. Қазір ол аудандарда өзінің көрсетілімін көрсетіп жатыр. Осы сондықтан өзінің оң нәтижесін беріп жатыр. Сонымен қатар орыс драма театрда жақында «Хочу домой» деген осындай спектаклін дайындады. Және айту керек, бізді аудандарда бұдан қалып жатырған жоқ. Мысалға айтатын болсақ, Жуалы ауданда осы «Берекен кетсе» деген драма спектаклін дайындап, қазір бұл бізде осы экспертизаға жіберіліп, сол мәселесін қаралып отыр. Сондықтан мәселе осы көп көңіл бұған беріліп отыр. Және бізді айту керек, осы екі тілде былтырдың өзінде 5 бейнероликпен екі тілде әзірлеп шығардық. Сонымен қатар 8,5 мың дана баспа өнімдері шығарылып, осы аудандарға таратылды. Енді мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде айта кету керек. Бізде өткен жылы осы 3 жоба жүзеге асырылған болатын. Бұл енді биылғы кезде осы 13 миллион теңгені құрайтын 5 жоба жүзеге асырылып отыр. Бұл енді жобалардың бәрін айтатын болсақ, бізде ЕНПО дейміз ғой, үкіметтік емес ұйымдар соған қатысады, сол кісілер жұмысын жүргізеді. Аудан көлемінде осы жаңа айтқан осы мәселелердің бәрін іске асыратын осы кісілермен жұмыс атқарылып отыр. Концепцияға байланысты арнайы іс жоспар қазір жасақталып жатыр. Сол бойынша және діни экстремизм, терроризмнің 2017-2020 жылғы алдын алу профилактика жұмыстарына байланысты бағдарлама бойынша біздің басқарма өзінің жұмысын ары қарата жалғастыра береді.
Облысымызда 2013 жылдан бері Хибатулла Тарази медресесі қызмет атқарады. Бүгінде онда 54 шәкірт білім алуда. Олардың дені облыс аудандарынан келген жастар. Олар болашақта өңіріміздің әр қырына барып, тұрғындардың діни сауатын ашу үшін мешіттерде еңбек ететін болады.